Ал Атырауда нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасымен салынған тұрғын үйлер сапасыз болып шықты. Ипотекамен берілген пәтерлердің қабырғасы жарылып, едені сықырлап тұр, сылағы да түсіп жатыр. Жұртшылық шаршы метрі 180 мыңға бағаланған баспана өз құнына лайық емес деп шағымданып отыр. Атыраулықтарды сенделткен мәселенің мән-жайын тілшіміз Жандос Темірғали анықтап көрді. 15 жылдан аса үй жалдап келген Бақыт Күлдің қуанышы жаңа пәтерін көргенде су сепкендей басылды. Терезе жақтауындағы саңылау, жарылған қабырға, сыз тартқан еден. Жаңа қоныс иесі бұл баспана үшін айына 105 мың теңге төлеуі тиіс. Сапасы салынған, көрініп тұр, жарлардың бәрі жарық, терезесінің төбелері ешқайсысы бекітілмеген, дала көрініп тұр. Үлкен сумма төлейміз енді. Осыған стоящий болғанын қалаймыз ғой, қанша дегенмен де. 9 қабатты үй былтыр 90 айында пайдалануға берілді. Содан бері мұндағы тұрғындар сұрқы қашқан баспананың машақатын көріп келеді. 72 пәтердің бәрінде дерлік осындай жағдай. Мұнда арнайы қауіпсіздік ережелері сақталмаған, лифтінің қозғалтқышы тұратын бөлменің есігі ашық тесік жатыр. Ал мына электрқорап мінекей құлыпталмаған, сол күйінде тұр. Егер жазатайым жағдай бола қалса, кім жауап беретіні белгісіз. Іргетасы 2017 жылы қаланған үйді салу үшін 700 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Мердігер мекеменің өкілі олқылықтың барын жасырмайды, әрі кем-кетікті қалыпты жағдайға балайды. Бұларға кілтті беріп те жүрді, сол келіп тұр мысалы. Аты жылуда жоқ, өздері айтып отыр, жылуда жоқ, светте жоқ болды. Трещина, су ағып кетіп отырған бағана. Олардың бәрі болатын зат, ока жасап отыр. Мердігер мекемеге барлық тапсырмалар беріледі. Осы нысандағы барлық қалдықтарды 10-15 жұмыс күн ішінде жойылады. Мердігер мекеме жүктелген міндетті орындамаса сот алдында жауап береді, ал тұрғындар сапасыз үй дер кезінде жөнделмесе құзырлы органдарға арыздануға бекініп отыр. Атыраудан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, ұлттық арна.